Қарағанды облысының Бұқар Жырау ауданына қарасты Петровка ауылын су басты. Күн райының күрт жылынуынан қар еріп, таудан аққан қызыл су әп-сәтте бір көшені шайып кеткен. Тұрғындар су деңгейінің тізеге дейін жеткенін айтады. Абырой болғанда төтенше жағдай қызметінің құтқарушылары мен жергілікті әкімдіктердің мамандары дер кезінде жетіп, жиналған суды арнайы техникамен сорып алды. Қазір үй аулаларына құм салынған қаптар төселді. За час у нас затопило двор. Айналасы бір сағаттың ішінде ауланы су басып кетті, үйге де кірді. Қазір кептіріп жатырмыз. Биыл қар көп түсті. Егер күн күрт ерісе, тағы да су басуы мүмкін.